Нұрсұлтан көшесінде бірыңғай әйелін ұрып соққан ер адам іздестіріліп жатыр. Полиция департаментінің мәліметінше, әлеуметтік желіде тараған видеода ер адам бұрынғы әйелін анасымен бірге кетіп бара жатқан жерінен тоқтатып, соққылай бастаған. Бұл көрініс Сығанақ көшесіндегі бақылау камерасына түсіп қалған. Анықталғандай 25 жастағы азамат бұрында әйеліне тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсеткені үшін екі мәрте істі болған.